Нұрлан Қалам тағы да бір қазақ ютубері. Әртүрлі ойындар, челлендждер және реакция түсіріп танымал болған ютубер. Өз арнасын 2017 жылы желтоқсанның 14-сі ашқан. Қазіргі таңда арнасында 514 мың тіркелуші саны бар. Және Нұрлан Қаламовтың арнасында 1200 видео шыққан. Ең танымал видеосы 1 миллион просмотр жинаған. Өз арнасында қызықты видеолар түсіреді. Олар хоррор ойындар, челлендждер, реакциялар және тағы да басқа қызықты ойындар түсіреді. Бұл арнаның активі өте жақсы. Видеолар тез шығады, просмотр да жаман емес. Бұдан басқа тағы Kalam Go, Kalam Com, Kalam Reds және Kalam Stream деген арналар бар. Kalam Go'да 130 мың тіркелуші бар және бұл арнада 213 видео шыққан. Бұл арнада Нұрлан реакциялар, хоррор ойындар және Майнкрафт түсіреді. Бұл арнаның активі жаман емес. Ал Kalam.com деген арнасында 64 мың тіркелуші бар. Бұл арнада 43 видео шыққан. Бұл каналда Нұрлан анимациялар жасаған. Өз оқиғаларын, обзорлар және жай қызықты анимациялар. Қазіргі таңда бұл арнада видео шықпайды. Соңғы видео бір жыл бұрын шыққан. Kalam Rest'та 4 ақ видео және 42 мың тіркелуші бар. Бұл арнада қызықты видеолар жасайды. Бірақ бұл арнада да қазір видео шықпайды. Ал соңғы арнасы Kalam Stream'да 6 ақ видео және 12 мың тіркелуші саны бар. Бұл арнасында тек стримдер шығады, олар тек GTA Vice City мен GTA 3-тен ғана шыққан. Бұл арнада да қазір видео шықпайды. Соңғы видео бір жыл бұрын шыққан. Ал енді видеоның соңына өзімнің ойым. Нұрлан Қалам өте керемет ютубер. Бірақ оның арнасында өте аз тіркелуші бұндай еңбекке. Нұр Channel мен Али Кезетте 1000 ақ видео және 2 миллион тіркелуші. Ал Нұрланда 1200 видео, бірақ 514 ақ тіркелуші. Мен Нұрлан Қаламты 2 миллион тіркелушіге тез жетеді деген ойдамын. Ал бүгінге осы. Сендермен болған мен, Олжас Тоқыбай. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңдар, комментарий жазыңдар, қай ютуберді айтып берейін. Ал сау болыңдар.